Бұл Елек өзені орта тұсында мұз әлі мізбақ бастан жатыр, бірақ судың етегі жіпси бастаған, демек кез келген уақытта сең қозғалады. Елек өзені бойындағы жекеменшік жағажай күзетшілері мұздың 2-3 күннен бері ери бастағанын айтады. Күн жылынғалы тірі жан жағаға жақын келмеген. Балықшыларда сүйікті кәсіптерінен уақытша бас тартқанға ұқсайды. Балық аулауға 15 наурыздан бері тыйым салынған. Қазір осы елек сазы нелерінде қарғалды, қазір су тасқыны болып жатыр, өйткені қазір жаз мезгілінде өйткен су не қалады. Енді қазір енді күннің аяздығынан шамалы бізге көмек болып жатыр. Осы мұздың еріп шамалы тасқын болмауға қазір қарғалы елек жерлерге біздер қазір плакаттардың немесе сонда ескерткі не адамдар жіберіп жатырмыз, алдын ала алып жатырмыз. Ақтөбе су қоймасында ғана әлі қатқа қалған өзен көлдерде сең жүре бастады. Топан сумен күреске барлық қызметтер дайын отыр. Ақтөбенің ауа райы да қазір құтқарушыларға қарасып тұр. Күннің бір жылып, бір аяздау, түнгі салқындар қызыл судың тұтқиылдан тап беруін болдырмауы керек. Облыста қаңтар айынан бері өзен көлдерге суға кеткен адам жоқ. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, тәулік.